Қайсысы біздің футболкамыз? О, менің Макс Мара футболкам. Ай, қара. Маска. Қолым шаң бұл. Вау, мына менің Макс Мара футболкамды қара. Қыздар, мен осы футболканы алғым келіп, Макс Мараның сайтына да, магазиніне де барып көрген болатынмын. Бағасы 75 мың болғандықтан, Пиндуодуо сайтынан көрейін деп кіріп қарадым. Мінекей, мына жерге бағасын сіздерге қалдырып кеттім. Заказ беріп тауып, мінекей, качествосы өте керемет болып келді. Осындай болып, мінекей, арты осындай. Макс Мараның өзінде 75 мың тұрса, мен бұны Пиндуодуо сайтынан 5 мың теңгеге алдым. Сіздер де осындай Пиндуодуо сайтынан оригинал заттарды бере аласыздар. Мінекей, киіп бара жатырмын.